Оңтүстік Корея билігі Қытай елшісін түсініктеме беру үшін арнайы шақыртты. Еске сала кетсек, 7 қазанда қытайлық балықшылар Оңтүстік Корея жағалау күзетінің кемесін суға батырып жіберген еді. Кореялық шекарашылар заңсыз балық аулаумен айналысқан 40 кемені тоқтатпақ болған. Абырой болғанда апаттан ешкім зардап шеккен жоқ. Қытайдың сыртқы істер министрлігі Сеулды ұстамдылыққа шақырып, оқиғаны тексеріп жатқанын мәлімдеген.